соғыс өртінің сөндіріліп, бейбіт күннің байрағы желбіреген осынау айтулы датаға орай Семей қаласында бірнеше шаралар ұйымдастырылды. Соның бірі ауған соғысының жауынгерлеріне арналған ескерткішке гүл қою рәсімі өтті. Жиналған қауым Қазақстан Республикасының әнұранын шырқап, батырларды бір минут үнсіздікпен еске алды. Айта кетейік, Абай театрында кеңес әскерлерінің Ауғанстан жеріне шығарылғаны 35 жыл толуына орай Семей қаласының жетекші әріптестерінің қатысуымен концерт өтті. Мемлекетіміздің ымыралы саясаты жас ұрпақтың бейбіт күнде емен жарқын аман-есен өмір сүруін қамтамасыз етіп келеді. Осы сәтті пайдаланып, барша ағаларымызға зор ризашылығымыз бен алғысымызды білдіреміз. Майдан даласынан оралмай келген боздақтардың рухына тағзым жасаймыз. Кейінгі қалған ұрпаққа шапағатшы болып, ағайын туысына күш қуат тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, Қазақстанның көк байрағы көгімізде мәңгі бақы шалқысын деп тілек айтамын. 1989 жылы 15 ақпанда кеңес әскерлерінің соңғы колоннасы Ауғанстан Демократиялық Республикасының аумағынан шықты. Соғысқа 10 жыл ішінде 22296-ға жуық қазақстандық қатысты. Бүгінгі таңда қазақ елінде 10 мыңға жуық ардагер бар. Оның ішінде мыңнан астам солдаттар мен офицерлер бұрынғы Семей облысынан, 500-ге жуық адам Семей қаласынан болды. Бүгінгі іс-шараға ауған соғысының ардагерлері, Абай облысының әкімдігі өкілдері, мәслихат депутаттары және қала тұрғындары қатысты. Осындай іс-шаралар жиі өткізіліп, ауған соғыс ардагерлерін еске алып, ерліктерін паш ету біздің қасиетті парызымыз. Болашаққа қадамды нық басу үшін өткенімізді өшірмей, ерлігімізді жәдігердей сақтауымыз қажет. Байғазиев Мағжан, Марат Сагинбаев, Арлан Исаев, ТВК-6 телеарнасы.